Я, достар мынау біз қазір париж қаласында жүрміз 1925 жылы францияның астанасы осы париж қаласында әміреу қашаубаев атамыз аяқтырген екен ал оған дейін парижге кім алғашқы болып барған туралы білесіздер ме және сол адам париж қаласында әміре қашаубаевпен бірге кездескен екен білмесеңіз осы видеоны соңына дейін көріңіздер бізге лайк қойыңыздар комментарий жазыңыздар ал біз сіздерге қазір айтып береміз ол 1890 жылдың 25 тоқсаныншы жылдың жиырма сыр бойындағы наршоқы деген жерде дүние келді отбасында бес ағайында, айтпақшы оның туған жылы туралы әртүрлі ақпарат бар ташкенттегі ерлер гимназиясына оқуға қабылданған гимназияны бітіріп шыққаннан кейін сол замандағы ең үздік оқу орындарының бірі Петербордағы империялық университетке заңгерлерді даярлайтын университетке түседі бірнеше тілді жетік меңгеріп шығады оны саясатқа алып келген Алихан бөкейханов болды Петербурдағы саясаткерлермен қоғам қайраткерлерімен, дума депутаттарымен таныстырады солай ол Петербурдағы ұлттық мұсылман қозғалысының өкілдерімен танысады 1917 жылы болған революция нәтижесінде патша үкіметі құлағанда ол қаатты қуанып автономия құрғысы келеді достар әлі күнге дейін есімін білген жоқсыздар ғой сол соң бөріңіздер. осыдан кейін ол мұсылмандар қозғалысының өкілдері шұғыл жиналып төтенше съезд өткізеді сез шешіммен құрылған түркістан қоқан автономиясының 54 адамнан тұратын уақытша халық кеңесінің құрамына сайланады уақытша үкіметтің сыртқы істер министрі болды уақытша үкіметтің төрағасы мұхамеджан тынышбаев қызметінен кеткеннен кейін өзі орнына сайланады осы автономияны сақтап қалу үшін аянбай еңбек етеді бірақ өкінішке қарай автономияның ғұмыры ұзаққа созылмады 1918 жылдың ақпанында кеңес үкіметінің әскери жасағы түркістан автономиясын күшпен таратты үш күннің ішінде көне қаланың күллі көкке ұшты большевиктердің осы қатыгездігіне қарамастан бас машылар аталып кеткен ұлт азаттық партизан қозғалысы құрылды кеңес үкіметі басмашыларды бас тек 30 жылдары ғана бір біржолата құртады ал осы кезде ташкентте қашып аман қалады бір қызығы кеңес үкіметі оны оның басын алып келуге алып келген адамға 1 миллион рубль ақша тіккен екен ол еуропада 21 жыл эмиграцияда жүреді өз күшімен шетелде яш түркістан журналын шығарады түрлі басылымдарда саяси мақалаларды да жариялап жүреді германия англия франция секілді ірі елдердің саяси мінберінен сөз сөйлеп түркі халқының кеңестік кертарапта саясаттан кесапат көріп отырғанын ашып айтқан екен қайраткерлік атағы мұхит тіпті ақшта қажет ақш жетті америкалықтар да оны бірнеше рет шақырып саяси алаң ұсынған алайда оның ақшасы болмай америкаға жол түспей қалды ал енді достар осы кісінің есімін тапқан боларсыздар иә қай жеріне келгенде таптыңыз комментке жазыңыздар иә ол алаш қайраткері қазақ халқының өз мемлекеті болғанын өмірінің соңына дейін аңсап кеткен мұстафа шоқай мұстафа шоқай туралы аз да болса бір шама ақпарат бере алдық деп ойлаймын видеоға лайк қойыңыздар қазақ тілді контентті қолдаңыздар біздің қазақтың маңдайына өткен жарық жұлдыздары жер ашырлары, ел жанашырлары мұстафа шоқайды ешқашан ұмытпай мына қазақ тілі контент қолдап осы видеоны барлық қазақтарға жіберіңіздер